Қазақстандықтар тозығы жеткен көліктерін ақшаға өткізе алады. 21-ші қарашадан бастап елімізде ескі көліктерді қабылдау бағдарламасы басталмақ. Бағдарлама ережесіне сәйкес салмағы 3,5 тоннадан аспайтын 7 орынға дейінгі жеңіл автокөліктер қабылданады. Ал тозығы жеткен техниканы жоюға өткізген көлік иесі ақшалай өтемақы алады. Берілетін өтемақы көлемі көліктің техникалық жиынтығына қарай 2 санат бойынша анықталады. Яғни бөлшектері толық көлік 150 мың теңге және толық емес жиынтығы көлік 48 мың теңгеге бағаланады. Бағдарламада көліктің жылына қатысты ешқандай да шектеу жоқ. Сонымен қатар апатты автокөліктерде жиынтық санаты бойынша қабылданады. Ескі көліктерді қабылдайтын орталық 17 қалада жұмыс істейді. Еліміздің энергетика министрлігі тарапынан 10 мың көлікке квота бөлінді. Тозығы жеткен темір тұлпардың құжаттары міндетті. Яғни көліктің техникалық құжаты және иесінің жеке куәлігі сұралады. Сосын өтемақы аударылатын банктің шоты керек. Жоба бойынша жыл соңына дейін тозығы жеткен 10 мың ескі көлік қабылданады. Квота саны аймақтағы ескі көліктердің санына қарай бөлінген. Бағдарлама бекітілгеннен кейін алдағы уақытта тозығы жеткен көлік иелері сертификат арқылы отандық автоөндірушілерден су жаңа көлікті жеңілдікпен сатып алуына болады.